Елімізде жүзеге асырылып жатқан мемлекеттік бағдарламалардың игілігін ауыл тұрғындары жақсы сезіне бастады. Батыс Қазақстан облысының Жаңақала ауданында жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы арқылы жеңілдетілген несие алып, өз ісін ашқан кәсіпкерлер көп. Сондай-ақ ауылда Ақбұлақ тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту және қолжетімді баспана 2020 бағдарламаларды ойдағыдай жүзеге асып жатыр. Толығырақ тілші бейнематериалында. Жаңақалалық жеке кәсіпкер Теміржан Байезиев пен Зайыба Дәметкен Қалиева жұмыспен қамту 2020 бағдарламасының екінші бағыты бойынша шағын несие серіктестігін құрып, мемлекеттен 3 миллион теңге алыпты. Соның 1,5 миллион теңгесіне мал сатып алып, қалған қаражатқа шаштараз салған. Әлі тиімді жоғанды 6% әскер жеңілдік. Біз банкіден барып, несие сұрайтын біз ақында мүмкіндік болмайды ғой. Жұмыссыздан ба оның үстіне ешқандай залог салған жоқпыз. Каникул енді жыл 8 ай каникул үзіліс берді. Пайызын төліп тұр. Жаңақала 7,5 мың тұрғыны бар үлкен елді мекен. Ауылда арлы берлі ағылып жатқан автокөлік көп. Сондықтан кәсіпкерлер көлік жуу, дөңгелек жөндеу, техникалық қызмет көрсету орталықтарында көптеп ашуда. Нұржан Сағынғалиев өзінің дөңгелек жөндеу орнына Оралдағы зауыттардың бірінен темір жонатын станок сатып алып орнатыпты. Енді ол қосалқы бөлшектерді жонумен, темір бұйымдарды өңдеу жұмыстарымен айналысады. 2 миллиондай несие алдық. 4 жыл. Енді ауылда қазір заказ бар, сол келіп жатыр. Сол темір сваркасы бар, сваркасы. Сол шиномонтаж. Жаңақала жылдан жылға кеңейіп келеді. Тіпті бір шеті Соргөл көліне дейін жетіп қалыпты. Ауыл ұлғайған соң мұнда әлеуметтік нысандар да бой көтеруде. Өткен жылы бір ауысымда 250 адам қабылдайтын жаңа емхана салынып, пайдалануға берілген. Дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша келіп, еңбек етіп жатқан жастар да көп. Бұл біздің жағдайымызды жасау мақсатында мемлекеттің жасап отырған үлкен несі, көмегі бізге. 3 миллион теңге ақша, пайдасыз, және де жаңағы көтерме жалақы 100 миллион теңге. Сол мақсатында біздер келіп отырмыз ауылғамыз. Қызмет атқарамыз және 5 жыл осында қозғалмай еңбек етеміз. Қолжетімді баспана 2020 бағдарламасы бойынша 19 үйдің құрылысына 20 миллион теңге бөлініпті. 3 үй жақында салынып бітеді. Бұл коммуналдық үйлер мұғалімдер мен дәрігерлерге және өзге ауданнан келіп жұмыс істеп жатқан жас мамандарға беріледі. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту бағдарламасы жүзеге асырыла бастағалы Жаңақалада 30 шақты үйге жөндеу жасалыпты. Осы ремонттың арқасында үйдің шипыры да жақсы, былай үйдің жағдайы да жақсарды. Суы келіп тұрады. Өте жақсы, бұрынғыға қарағанда тазалығымыз да мынау ішкі подъездерде осынша жаман болып кеткен. Бәрі де жақсарды. Рахмет көп. Ауылда 600 орындық мектеп салынып жатыр. 2015 жылы халық игілігіне берілетін бұл жаңа білім ошағының жанында 100 орындық интернаты мен жылыжайы, спорт алаңдары болады. Жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы бойынша ауыл ішілік жолдар абаттандырылып, көшелер асфальтталуда. Бұл жұмыстарға 55 адам тартылған. Ардақ Айбарлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Батыс Қазақстан облысының Жаңақала ауданынан.